Саламатсыздар ма, балалар. Бүгін біз осы екі өрнектің қосындысының кубы мен екі өрнектің айырмасының кубына байланысты есептер шығаратын боламыз. Формуланы білеміз бе? Сіздер сабақта өткен болатынсыздар. Так, осылай. Екі өрнектің қосындысының кубы неге тең? А куб плюс 3а квадрат б плюс 3аб квадрат плюс б кубқа тең. Ал екі өрнектің айырмасының кубы а куб минус 3а квадрат б плюс 3аб квадрат минус б кубқа тең. И осы екі формуланы бір формула арқылы осылай жасап болады. Бұны қалай түсінеміз? Қараңдар. Егер плюс болатын болса, жоғарыда плюс тұр ғой, иә? Онда қалай болады деген сөз, мына жерде плюс болады. Плюс, плюс. Барлық жер плюс болады деген сөз. Егер мына екеуінің арасында минус болатын болса, иә? Мына жерде астында тұр ғой минус, иә? Онда мына жердегі астындағысын аламыз. Минус болады, плюс болады. Сосын мына астындағы таңба ол минус болады. Түсінікті? Сонда мына екі формуланы бір формулаға осылай біріктіріп жазуға болады. Так. Дәл солай, жердегі екі өрнектің айырмасының квадраты мен екі өрнектің қосындысының квадратының формулалары жеке-жеке осылай ғой. Осы екеуін бір формуламен осылай жасаса болады. Яғни плюс болса барлығы плюс, яғни плюс, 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 ал минус болса минус және плюс болады. Минус болса минус және плюс болады деген сияқты. Так. Бүгін біз осыған байланысты есептер шығарамыз. Сонымен бастайық. 33-те бірінші есеп 5 минус b-ның кубы, яғни a минус b деп қарайтын болсақ, ол неге тең болады? A куб минус 3a квадрат b плюс 3ab квадрат минус b куб. Так, енді 5-ның кубы неге тең болады? 125-ке плюс, мына жерде 25, 3-ке өтсек 75, минус 75 b плюс 5 минус 3-ті 15 b квадрат, плюс 15 b квадрат, сосын минус b куб. Осылай болады. Енді y пен 3-тің қосындысының кубы тең не болады? Бірінші y-ті кубтаймыз, көбейтілген 3 көбейтілген y-тің квадраты көбейтілген 3, ол мынаша. Ары қарай қосу 3 көбейтілген жай ғана y көбейтілген 3-тің квадраты мынаның квадраты көбейтілген 3-тің кубы. 3-тің кубы, иә? Сонымен a куб көбейтілген 3a квадрат көбейтілген b плюс 3a көбейтілген b-ның квадраты плюс b-ның кубы деген сияқты ғой формула бойынша, иә? Егер жаңағы басында көрсеткен формула салатын болсақ. Сонымен ықшамдайтын болсақ, y куб қосылған мына жерде 3 пен 3 9 болады, 9 y квадрат, мына жерде 9 27 плюс 27 y, сосын мына жерде 27 плюс 27. 33-те екінші есеп шығарайық. Оның 5-сі. Так, несеміз? Екі өрнектің қосындысының кубы ғой, несеміз? A-ның кубы көбейтілген 3, A-ның квадраты 2 көбейтілген 2x, A-ның квадраты көбейтілген x. Қосу 3, a көбейтілген 2x-тің квадраты, a көбейтілген 2x-тің квадраты, қосу жай ғана 2x-тің кубы. Енді осылардың ықшамдап жібереміз, сол кезде a куб плюс мына жерде 2 мен 3-ті көбейтеміз 6, a квадрат x плюс мына жерде 2-нің квадраты болады 4 болады, оны 3-ке көбейтсек 12, сонда плюс 12 a x-тің квадраты плюс 2-нің кубы 8-ге тең, x-тің кубы x куб, сонымен плюс 8x-тің кубы. Ары қарай екі өрнектің айырмасының кубы, иә? Формула бойынша несеміз? 3n-ның кубы азайту 3, 3n-ның квадраты арғы көбейтілген 2m, қосу 3, жай ғана 3n, сосын 2m-ның квадраты, мынаның квадраты, сосын минус 2m-ның кубы болады. Сонымен a куб минус 3a квадрат b плюс 3ab квадрат минус b куб. Формула бойынша егер айтатын болсақ, сөзбе сөз, иә. Сонда мына мына жерде не шығады? 3-тің кубы 27, n-ның кубы, иә. Ары қарай минус 3-тің квадраты бізде неге тең? 9-ға, 13-ке көтерсек 27, 27-ні 2-ге көтерсек 54. Сонда 54 n-ның квадраты m. Минус бар алдында. Плюс 3 пен 3-ті көтерсек 9, мына жерде 2-нің квадраты 4, 9-ға 4 36 болады, иә. n m-ның квадраты. Минус 2-нің кубы 8 болады, m-ның кубы m куб. Минус 8 m-ның кубы. Ары қарай 33-те үшінші есептің төртіншісі. Мынаның екі өрнектің айырмасының кубы ғой, иә. 2-ден 1d соның кубы, иә. 2-ден 1d-ның кубы азайту 3. 2-ден 1d-ның квадраты көбейтілген 2. Мынаның квадраты көбейтілген 2, иә. Ары қарай 3 дейміз де, жай ғана мынау 2-ден 1d көбейтілген 2-нің квадраты болып кетеді уже, иә. Ары қарай азайту 2-нің кубы. Минус болса минус, плюс минус болады ары. Так, түсінікті. Енді ықшамдайтын болсақ, 2-ден 1-дің кубы не болады? 8-ден 1 болады ғой, 8-ден 1 d-ның кубы азайту 3 көбейтілген мына жерде 2-ден 1-дің квадраты 4-ден 1 болады. 4-ден 1-ді 2-ге көбейтетін болсақ,
4 пен 2 қысқарады ғой, сол кезде 2 ден 1 болады, 13-ке көлсек 3 ден 2 болады, 2 ден 3 болады. Минус 2 ден 3 d-ның квадраты, плюс мерде 2 мен 3, жоқ мерде 2-нің квадраты 4 болады ғой, 4 пен 2-ні қысқартамыз, иә? Мұнда 1, мұнда 2 болады, 2-ні 3-ке көлсек 6 болады, сонымен плюс 6 болады, 6 d. 2-нің кубы минус 8, тең. Мынаны неге айналдырамыз? Аралассаң айналдырсақ 1 бүтін 2-ден 1 болады ғой, басқа ешқайсысы өзгерген жоқ. Енді мына аралас сандарды жай бөлшектерді ондық бөлшекке айналдырып жазсақ та болады. Мынау бізде 0,125 болады. Ал мынау 1,15 болады. Қалғаны сол қалпы, иә. Сонымен төртіншісі аяқталды. 33-те үштің. Енді 33-те үштің бесіншісін шығарайық. Так. А плюс b-ның кубы, иә, екі өрнектің қосындысының кубы. Сонымен несеміз? Бірінші өрнектің кубы 3-тен 1 t-ның кубы қосылған 3. 3-тен 1 t-ның квадраты көбейілген 3. Қосылған 3. 3-тен 1 t көбейілген 3-тің квадраты, 3-тен 1 t көбейілген 3-тің квадраты, плюс жай ғана 3-тің кубы. Яғни а плюс b-ның кубы неге тең дейді сіз? А куб плюс 3а квадрат b плюс 3аб квадрат плюс b-ның кубы. Мынерде 3-тен 1-дің кубы 27-тен 1 t-ның кубы, иә, мынаған тең болады. Мынерде 3-тен 1-дің квадраты 9-дан 1-ге тең болады, иә. 3 пен 3-ті көтеріміз 9 болады, 9-ды 9-дан 1-ге өтсек 1 болады, сонымен жай ғана t-ның квадраты қалады. Мынерде 3 пен 3 қысқарады, сөзде жай ғана 9 t шығады, иә. Мынерде 27 болады, плюс 27. 33-те 5-ші есеп. Бұл жерде көп мүшені көбейткіштер керек деуіміз керек, иә. Так, сонымен x куб азайтылған 3x квадрат плюс 3x минус 1. Бұл жаңағы қысқаша көбейту формуласына келіп тұр ғой, иә, екі өрнектің айырмасының формуласына. Сонымен мынау x куб болады минус 3 көбейтілген x-тің квадраты көбейтілген 1. Қосу 3 көбейтілген x көбейтілген 1-дің квадраты көбейтілген 1-дің кубы. Мынау формулаға келуге кішкене көзге ыңғайлы болу үшін осылай сендерге түсіндіру үшін жазып қойдым. Сонымен мынау былай ғой: а куб минус 3а квадрат b плюс 3а b квадрат, так, минус b куб. Түсінікті? Мынау бәрі асасынан тұр ғой, түсінікті болу үшін. Сонымен ал бұл неге тең бізде? А минус b-ның кубына тең, яғни а мен b-ның айырмасының кубына тең деп жазсам, сонымен x пен x азайтылған 1-дің кубына тең ғой. Түсінікті, иә? Ары қарай мынаны қалай түрлендіреміз? 8 дегеніміз ол 2-нің кубы, 12 дегеніміз 3. Мына бірде формулада мына жерде 3 бар ғой, сол 3-ті жазып аламыз. Сосын мынаны қоямыз, мына жердегі 2-ні қоямыз. Ары қарай 2-нің квадраты емес па? Формула бойынша а-ның квадраты 2-нің квадраты. Сонымен 4 көбейген 3, 12 шығып тұр, иә. Енді не қалды? P қалды. Сонымен мына 12 p-ның орнына мынау келді ғой. Мынаны ықшамдайтын болсақ қайтадан 12 p шығады. Ал 6 p-ның квадратының орнына не келді? Формула бойынша 3 тұру керек, сосын а b-ның квадраты тұру керек. 3-ті қойдық. А неге тең? 2-ге тең ба? 2-ні қойдық. 6 болды. Сосын 6 шықты ғой, енді p-ның квадраты қалды, соны жаза салдық. Сонымен мынаның орнына мынау келді, иә. Ары қарай p-ның кубы ол сол қалып тұра береді. Формула бойынша енді мына формула дәл сол формула, бірақ мына жерде плюс, мына жерде плюс. Мынаны жазайыншы: а куб плюс 3а квадрат b, так, плюс 3 көбейтілген а b-ның квадраты плюс b-ның кубы. Бұл неге тең болады? А плюс b-ның кубына тең болады ғой. А плюс b-ның, яғни 2 плюс p-ның кубына тең болады. Так, сонымен балалар, бүгінгі есептер аяқталды. Назар қойып тыңдағандарға рахмет. Сау болыңдар.